Баршаға ассалаумағалейкум! Сіздермен бірге тағы да Хиро. Сіздер көптен күтіп отқан турниріміз алмазға кешкісін болады, сағат 22:00-де, яғни 10-да Астана уақытысымен. Сонымен қатар көптеген жаңалықтардан қарап отырмыз, жаңа видеолар, жаңа обновлениялар, жаңа нелер шығып жатыр. Соның бір екеуін көрсетіп тастайтын боламын. Біздің каналға тіркеліп, лайк басып қойсаңыздар. Мына бір қару шығып жатыр, G36 деген жақсы қару екен, реклама көрсетіп жатыр. Так, сосын мына қару ашылмай жатыр. Жаңа бір питомец шығады дейді, міне, көріп тұрсыздар. Осы питомец шығады жақында, қай уақытта екенін білмеймін, бірақ шығады деп жатыр. Одан кейін біздің каналға тіркеліп, 1000 подпискаға жететін болсақ, өте көп сюрприздеріміз бар. Олардың бірі, яғни көп күтіп жатқан адам, Алок наборы. Алок наборын үш адамға сыйлайтын боламын, үш адам Алок алатын болады. Сол үшін каналымызға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар көптеп. Тағы да бірінші орындарға, жаңағы подпискаларға алмаз да беретін боламын, яғни 2000 алмазға прокачка болатын болады. 2000 алмаз кім алғысы келеді, немесе Алок, одан да басқа сыйлықтар болады. Сол себепті сіздер каналға тіркеліп, 1000 подпискаға жеткізіп тастаңыздар. 1000 болса болды, сразу осылар ойнатылатын болады. Сонымен жүздескенше, кездескенше, ағайын!